Бұлқысы Атлас туризм фирмасының директоры Мәулен Қалдыбекұлы. Ол 13 жылдан бері туризм бағытында жұмыс істеп келе жатқан білікті мамандардың бірі. Әдегеннен әуе билеттерін сатумен айналысты. Ал қаржылық бағытындағы жұмысын бастауына алғаш барған қаржылық сапары түрткі болған. Мен өзім 2013 жылы қаржылыққа басқа фирмамен аттанған болатынмын. Ондағы мақсатым өзімнің қаржылық парызымды өтеп беру болатын. Сондағы менің көргенім, байқағаным біздің барған бір фирмамыз кейбір айтқан нәрселерін орындамады. Сосын қиыншылықтарға біраз тап болдық. Сонда маған ой келе бастады. Неге осындай бір сапалы, Қазақстанда сапалы қызмет көрсететін бір фирма ашпасқа, халқымызға жоғарғы деңгейде қызмет көрсетпеске деген бір ой келді қажылықта жүрген кезде. Соныменен Қазақстанға қайтып оралғаннан кейін соның жұмыстарына кірісіп кеттік. Рұқсат қағаздарын рәсімдеу және де оны ары қарай қалай ашу керек соның барлығын зерттеп, бір жылдың көлемінде 2013 жылы бүкіл рұқсат қағаздарын алып, Мүфти Хазреттің рұқсатыменен 20-шы компания ретінде тіркелдік. Қазіргі кезде бұл фирма Алматы, Астана, Шымкент тағы басқа бірнеше қалаларда қажылық, умра, халал туризм және әуе билет бөлімдерімен қызмет көрсетеді. Жылдан жылға қажылықтың саны өсуде. Атлас туризмнің де алға қойған мақсаттары бар. Ол сапалы қызмет көрсету. Біз өзімізге екі мақсат қойдық. Біріншісі, жаңада айтып өткенімдей, өте жоғары сапада қызмет көрсететін боламыз. Екіншісі, әрбір қызмет, әрбір қажылықтың өзінің өтейтін жерлерін дұрыс өтеуге біз мейлінше атсалысуымыз керек. Себебі бұл біз үшін жауапкершілік. Ол дүниеде біз бұған жауап береміз. Егер бір қажы сол жасап жатқан қажылық сапарында дұрыс жасамаған болса, біз бұдан жауап береміз. Осыны біз білеміз. Сол үшін біз әрқашан қызметкерлерімізге де айтамыз. Бүкіл қажылық ритуалдарын өз тәртібімен ешқандай бұлжытпай, қатесіз орындауға бастарымен жауап бересіңдер деп біз соны талап қоямыз. Жетекшілік қызметті мойныма алып, көздері мөлдіреген, қағбаны көруді аңсап, жүректер елжіреген қажыларды аманатыма алғанымда сезінген сәтте мен өзгеріп сала бердім. Жүрегім тарсылдап кеудемнен шығардай болды дейді Бауыржан. Стресс болған кезде мен шашым осы ағарғанның барлығы содан шығар, ағарып кетіп. Адамдар жүрген кезде ол жерде негізі саған сеніп барады ғой. Сеніп барады. Сен бір нәрсені білмесең, негізі кейбір адамдар болады, мен жеңіл қарайды, айтылайын дей салады, мен ішімді қатты жедім да. Сөйтіп бір нелер болған сондай, қиыншылықтар болған. Гидтермен сөйлесіп, гидтердің барлығы шаш ағарып оларында. Олардың жұмыстары өте қиын екен негізі. Адамды алып жүру, бір адам, бір мына маска шешіледі екен да. Мысалы, қажылар жақсы болып барады ғой енді, иә, ниетімізде. Ана жерде сәл бір нәрсе дұрыс болмай қала ма, маска шешіліп кетеді да. Ол маска шешілгенде сен де маска шешілмеу керек та. Әбелеп, дұрыстап, әдемілеп бір несін дұрыстап шешіп беру керек та. Өмірде ешнәрсе жай болмайды ғой. Әр адамның жағдайына кіріп, жат елде миллиондаған адамдардың арасында отандастарымызды адастырмай, шаршатпай алып жүру оңай шаруа емес екенін қасиетті жерге барғандар жақсы түсінеді. Қажылыққа барайын деп жатырмаға, не алып барайын дейді, не істейін дейді. Мен айттым, қажылыққа барсаңыз бір қап сабыр алып барыңызшы дедім да, содан артық дүние жоқ дедім. Өйткені ол жерде қажылықта ең керегі сабырлық. Бұл сапар деген үлкен сапар ғой. Қазақшасы адамның мінезін ашу. Сен ана жерде қалай жабамын десең де ашылып қаласың. Айрынды төгіліп қалады әбер. Құдай сақтасын. Сондықтан айтып жатқан жаңа бір қап сабыр алып барсаңыз сол сізді көп нәрсеге жеткізеді. Кейбір адамдар болады, мен білуім керекпін бәрін дейді да. Қолында қағаз болмағаннан кейін, не болмағаннан кейін сосын ол нәрсе іштей өзін жиі бастайды, өзін жиі бастайды, настроениесі болмайды, настроениесі болмағаннан кейін біреуге оны шығару керек ол. Ол гидке барып шығарады. Гидке шығарғаннан кейін гид өзіңіз ойлаңыз 200 адам қажылыққа, 200 адамның хотя бы жарайды
білмеймін, 10% әңгімесі, 10% 20 адам. 20 адам кеп әңгіме айтқан кезде бір күн ішінде адам не істерін білмей қалады да, қаяққа шығарын білмей қалады. Не, қалай, не істеймін, қандай шешім? А, шешім негізі бәрі нормально. Бәрі дұрыс келіп жатыр. Адам әртүрлі адам болады. Біреу бывший научный сотрудник, біреу базарда жұмыс істейді, біреу офисте жұмыс істейді, біреу условиялар мықты үйреніп қалған. Бәрін ибн адамдар бәрі бірге қосылады. Әртүрлі адамдар, әртүрлі ой орыс. Біреу 7 класс бітірген, біреу 3-4 образованиесі бар да. И бұлар қосылған кезде бір-бірінен сыналады адамдар. Бір-бірінен сыналған кезде бұлар кімге айтады? Бұлар гидке айтады. Әңгіменің бәрін кімге айтады? Бір-бірімен ұрсады, әңгіменің бәрін гидке айтады. Сол үшін мына жерде қанша осы жерде қаншалықты дұрыстап дайындасақ бұларды немен? Не үшін барып жатсың? Негіз сол мақсат түсіну керек адам. Не үшін барып жатсың? Егер жасаған қажылығы қабыл болатын болса, ол анасынан жаңа туылғандай пәк күйінде оралады делінеді. Пайғамбар оған Алланың игілігімен сәлемі болсын хадистерінде. Рас, адам қандай сапарға бара жатқанын білу керек. Қазіргі таңда қажылық фирмаларының өз ережелері мен дәрежелері бар. Мәселен, Атласта ол былай. Бізде жылда 4 түрлі пакет қоямыз. Ол эконом пакет, стандарт пакет, және премиум мен VIP пакет деген пакеттерді халыққа ыңғайлы болсын деп бөліп тастаймыз. Әркім өз қаражаты жететін деңгейде келіп пакеттерге жазылады. Мысалы, VIP деген пакеттеріміз, олар 14 күн болады, көбінесе тіпті кейде 5 күндік пакеттер болады. Жалпы біз баста осындай талап қойған еді бір кісілер. 5 күндік қажылық жасай аламыз ба деген. Қарасақ, Қазақстанда ондай жасаған компания жоқ екен. Біз шетелдегі компаниялардан осыны ақыл кеңес сұрадық. 5 күндік қажылық бола ма? Бізге көп елдің білікті деген фирмалары біз жасай алмаймыз деді. Бұндай болған емес деді. Сонымен біз Сауд Аравиясымен келісе отырып, осынан тікелей ұшырып, 5 күндік қажылықты жасатып қайтардық. Ол деген сөз негізге Меккеге барады да, Мина, Муздалифа, Арафаттағы негізге құлшылықтарын өтіп, 5 күннен кейін қайтып, сол тікелей ұшақпен қайтып кетеді. Бұл тек қана тікелей ұшақтармен ғана, тікелей ұшақтар ғана рұқсат берілетін бір заң бар, 5 күндік. Міне, осындай кісілерге біз әр 4 адам мен 5 адамға бір жетекші береміз. Қажылыққа бару Алланың қалауымен іске асатын амал. Алла қалаған адам ғана қасиетті қағбаны тауап ету мүмкіндігіне ие бола алады. Ал сіздің сол мекенге барып толық ғибадат жасап келуіңізді қажылық фирмалары атқарады. Дегенмен, құрметті жерге бару үшін де құжат мәселесіне мұқият болу керек екендігін мамандар ескертеді. Шетелге шығу төлқұжаты, екінші 4-6 суреті, 4 дана әйелдер үшін міндетті түрде орамалмен түсу міндет. Тағы да бір төлқұжат, ол менингитке қарсы вакцинациялаудың куәлігі болу міндетті. Және 45-ке толмаған әйелдер үшін махраммен туысқанды қарым-қатынасты дәлелдейтін құжаттар керек болады. Ерлі зайыптылар баратын болса, міндетті түрде неке куәлігі болуы шарт. Атлас туризм компаниясы құрылған кезде алдарына қойған басты мақсаттары сапалы қызмет көрсету. Бұл компаниямен қажылыққа баратын адамға мекеме тарапынан қажыға не керектінің барлығы беріледі. Әр адамда болатын жеке сөмкенің өзі ыңғайлы жасалған. Басты тағы бір айта кететіні, алғашқы болып қажы киімін ұлттық нақышта жасаған фирманың бірі де осы Атлас туризм компаниясы. Алғаш біз Мәулена ағайымыз барған кезде мәкеңнің қолында кішігірім кітапшасы болды. Талғат аға, сіз бір жыл барып едіңіз ғой, сәл болса білесіз, осыны көрейік, жазайын, бұл жаққа не қажет. Жазды, аға берді, мыналарды істеп жатқан бәрі дұрыс деді. Бірақ бұдан да жақсартуға болатын шығар деді. Сонымен біріншіден кітапшаны шығарды. Кітапша ол сол жерде оқылатын дұға қол сөмкесі бар. Одан кейін үлкен сөмкесі бар, киім кешегі бар. Өйткені біз бір түсінгеніміз, Малайзия сондай бір мемлекеттерді көрсеңіз, бір үйдің баласындай киініп алған аса қымбатты емес киімдері, бірақ бір түсті ерекшелігімен танып, ауызбіршілігімен
жүрүп жүргөн байкадык да, неге биз осун жасамаска? Сүйтүп Макен алып кийимчиктер баштады. Әр жылы барган кезде башка елдин кажылары токтотуп сурайт. Сиз кай елдин кажысысыз? Кай жерден келген кажыларсыз? Не деген әдемі, көркем кийимдериңиз бар? Деп сураган кезде биз мактанып айтабыз. Биз казак элинен келдик. Бу жерде эч ким билмейт атлас десе мисалы. Биз аны атлас деп бир жарнама үчүн жасаган жокпуз. Биз казак элинин жарнамасы үчүн жасадык мисалы. Не деген әдемі экен деп көп элдин кажылары әр барганымызда токтоп сурайт. Биз ауыз толтуруп мактанып казак элинен келгенибизди айтабыз мисалы. Башка элдин да кийимдери бар. Мисалы малай элинин, түрк элинин кийимдери бар, бирок биздегидей мынау жалауыбыздын түсүндөгү көк түстөгү көзгө көрүнөтүн түс башка элде жок. Жер бетиндеги касиеттүү жерлердин көрүүүнө бирден бир себебин тийгизетин атлас туризмге биз миң алгыс айтабыз. Баарыңыздар көрүңүздөр, силердин келген убакытта бараттарыңызга бул кишилер жолун өздөрү көрсөтөдү. Және ешқандай ауыртпашылық мойындарыңызға салмайды. Сонда керемет компанияның екеніне көзім жеткен өзім. Атлас туризм компаниясына өте ризамын. Осы 2017 жылдың қаңтар айында анамыз екеуміз осы Атлас туризм компаниясымен умра қажылыққа барғанбыз. Бәрі жақсы, өте ризамыз. Сонда керемет болды. Енді сөзбен айтып жеткізу өте кішкене қиындау болып тұр енді маған. Қағбаны көргендегі алғашқы сезім, ол кісілердің қағбаға алып келуі бізді Мәдина қаласына, Мекке қаласына дейін бізді түсіндіруі, қағбаға қалай кіруіміз Әл-Харам мешітіне. Сонда түсіндіруі өте керемет болып, құрма бағына барғанда ихрамды қалай кию керек, ихрамда қалай жүру керек тәртібі бәрін ұқыттауына барған кезде Атлас туризм компаниясы жасасын, баршамызды осылай керемет жерге, Меккеге, Мадинаға аман есен апарып келіп, сауапқа кенеліп жүре беріңіздер. Атлас туризм тек қана қажылық емес, одан басқа да әлемнің кез келген жеріне әуе билеттерін сатумен, виза аштырумен, сондай-ақ халал туризм бағыты бойынша қызмет атқарып келеді. Халал туризм, яғни әйелдерге бөлек, ерлер бөлек мұсылмандық талаптарға сай дайындалған демалыс орындарына саяхат. Туризм бойынша бірнеше бағытта. Бірінші бағытымыз ол жазғы демалыс оқумен бірге лагерь балаларға арналған 7 мен 15 жас аралығында. Содан кейін жалпы туризм, виза жасаймыз балаларға арналған лагерьге. Осы жылы 100 балада жібердік. 3 Эмиратта тұрды, Абу-Дабида, Дубайда, Фуджейрада. Ол балалар тек қана демалмай, ағылшын тілін жаттады. Ендігі келесі жылға жоспарымыз 500 бала жинап жіберу. Жұмыстың барлығы қиын, тек оны істей алатындар үшін ғана оңай. Жаны бар сөз. Біз халықты ең ұлы сапарға алып баруды өзімізге міндет етіп алдық. Жауапкершілігіміз өте үлкен. Сондықтан өз қызметімізді 100% адал атқаруға әрекет етеміз. Біз үшін аңсап барып қажылығын өтеп қайтқан адамның алғысын алу маңызды. Олардың жасаған дұғасы бізді жігерлендіреді, қуаттандырады дейді компания басшысы. Бізде басқа салада жұмыс істеп те осы рызығымызды алуға болар еді. Бірақ Алла тағала бізге осы нәсіп етіп отқан шығар. Ал адал қызметпен, адал табыспен күн көруді Алла тағала бізге нәсіп еткен екен, біз бұған қуануымыз керек. Және тағы бір сөз бар, егер Алланың алдындағы сіздің орныңызды білгіңіз келсе дейді, немен айналысқаныңызға қараңыз дейді. Сол үшін егер Алла тағала бізге осындай қасиетті жұмысты беріп, осымен айналысуды беріп отырған болса, біз тек қана қуануымыз керек, басқа нәрсеге алаңдамауымыз керек деп ойлаймын.